Көңіл күйлеріңіз қандай? Балалар, бізде бүгін қазақтың сабағымыздың тақырыбы білімді қоршаған орта, сөйлемнің бірыңғай мүшелері. Енді жаңа сабағымыздың мақсатымен танысып өтейік. Мақсатымыз мәтінде көтерілген мәселелерді тұрмыстық, әлеуметтік талдай отырып, негізгі ойды анықтау, сөйлем ішінде бірыңғай мүшелерді тану және қолдана білу. Енді жаңа сабағымызға кіріспес бұрын мен сендерге өткен сабаққа пысықтау мақсатында бірнеше сұрақтар қойғым келеді балалар. Сөйлем мүшелері құрамына қарай неше түрге бөлінеді? Қандай? Өте жақсы. Жарайды. Келесі, сөйлемнің тұраулы мүшелерін ата. Бастауыш пен баяндауыш. Өте жақсы. Әлше, сөйлемнің тұраусыз мүшелері қандай болады? Және неше болады? Атай қойшы. Жарайсың да балалар. Өте жақсы. Енді балалар, қазір біз табиғат жайлы шағын видео тамашаламыз. Балалар, біз жаңа видео тамашаладық, я? Видеомыз не жайында болды? Дұрыс айтасың, Әлші. Табиғатты қорғау және сақтау. Бүгінгі біздің жаңа сабағымыз бірдей сұраққа жауап беріп, сөйлемнің бір ғана мүшесімен байланып тұрған сөздерді сөйлемнің бірыңғай мүшелері дейміз. Енді мысалды әлі оқи қойшы. Сенің әжесі мейірімді, кемпейіл, аққорын жан. Қане, осы жерден балалар бірыңғай мүшелер табыңдаршы, қайсысы? Мейірімді, кемпейіл, аққорын. Қандай сұраққа жауап береді? Қандай? Жақсы. Бірыңғай мүшелердің арасына үтір қойылады. Сөйлемде бірыңғай мүшелер санамаланып оқылады екен балалар. Яғни бірінен кейін бірі рет-ретімен оқылады екен. Енді балалар, біз келесі тапсырмамызға көшеміз. Келесі біздің орындайтын тапсырмамыз балалар, кімнің жағы мықты, жеке жұмыс. Қазір мен сендерге балалар мынандай парақшалар таратамын және қиылған мәтін таратамын. Біз қазір осы мәтінді рет-ретімен орналастыратын боламыз. Бірінші мәтінді мен сендерге оқып шығамын. Тыңдаймыз. Бізді қоршаған орта жан-жануарлар мен өсімдіктер, жер мен ай, күн және алыстағы жұлдыздар, осылардың барлығы да табиғат деген ауқымды ұғымды білдіреді. Адам табиғаттың ажырамас бөлігі. Сондықтан халқымызда жер ана деген егіз ұғым қалыптасқан. Жер шоқтығы Көкшетау,
жер жанаты жетісу деп бабаларымыз туған жерге, табиғатқа деген ыстық махаббатын білдірген. Табиғатта үздіксіз өзгерістер болып жатады. Мысалы, жанартаудың атқылауы, найзағайдың жарқылы, судың мұзға айналуы сияқты құбылыстар табиғаттағы өзгерістерге келеді. Табиғат құбылыстары бір-бірімен тығыз байланысты. Оларды физика, астрономия, география, геология, биология, химия сияқты ғылымдар зерттейді. Ал табиғат пен адам қатары. Табиғатсыз адам, адамсыз табиғат өмір сүру мүмкін емес. Себебі адам өз керектісін, қажеттісін табиғаттан табиғи күйінде немесе өндіріп алады. Адам табиғаттың бір бөлшегі болып табылады. Табиғатты қорғау, табиғатты сақтау, болашақ жастар біздің қолымызда. Балалар, біз жаңа табиғат жайлы мәтін естуге тыңдадық. 2 минуттық. Бұл енді сендерге жеке жұмыс, әрі орындайтындарың. Жаңағы тыңдалған мәтінді сендер 2 минуттың ішінде рет-ретімен орналастырып, мәтіннің толық нұсқасын шығаруларың керек. Кеттік, жұмысымызды бастаймыз. Балалар, бізде қазір жазылым тапсырмасы, оқулықпен жұмыс жасаймыз. 118 беттегі 5-ші тапсырманы орындаймыз. Сөйлемдерді көшіріп жазып, сөйлемдегі бірыңғай мүшелерді астына сызамыз. Қане балалар, жаттығуды жазып болса, енді тексерейік, иә? Бірінші сөйлемді бізде оқиды Мерей. Ел жатам, ес-пол, еламан, рай келді. Бұл сөйлемде ес-пол, еламан, рай бірыңғай бастауыш. Өйткені бұл сөздер үтір арқылы жазылыпты. Бұлар қандай мүшелер болады, Мерей? Бірыңғай бастауыштар. Бірыңғай бастауыштар. Жақсы, Али оқи сөйлемді.
aldığına adam kurallara metin. Araştırma orta boylu simge arasından her tanrına her kalbine her karaytın Irgay müşkülü qaysı? Tanrına endi korkuni ular bırınğay бастауыш болады. Бастауыш болады. Баяндауыш. Бірыңғай, баяндауыштар болады. Жақсы отырады, әлішер. Ел таңғы шашырып шыққан күнді оған келіп талай көрсетпейді. Бұндағы таңды күнді олар бірыңғай толықтырушылар болады. Жақсы, жарайсыздар. Балалар, енді біз жұмысымызды тексере қойып, қазір сағат тілімен ауысып жұмыстарымызбен бір-бірімізді бағалаймыз, тексереміз. Жақсы, жарайды. Жақсы, балалар жарайсыңдар. Бұл тапсырманы сендер орындап шықтыңдар, жақсы. Енді балалар дәптерімізді ашып, бүгінгі күнді жазамыз. Сәуірдің 22-сі сынып жұмысы. Балалар, біздің келесі орындайтын тапсырмамыз табиғатты аялайық тақырыбына шағын эссе жазасыздар. Эсселердің 15-16 сөйлемнен тұратын болсын. Табиғатты аялайық деген тақырыпқа жазамыз. Кірісеміз жұмысымызға. Балалар, біздің уақытымыз аяқталды. Енді табиғатты аялайық атты эссемізді оқиық. Әрқайсымыз. Кәлемеге оқи ғой. Табиғатты аялайық. Табиғат бізге өмір сыйлаған асыл қазына. Ауа, су, ағаш, жануарлар бәрі табиғаттың бір бөлігі. Біз табиғатсыз өмір сүре алмаймыз. Сондықтан оны қорғау әр адамның борышы. Кейбір адамдар орманды кесіп, қоқыс тастап жануарлардың зиян келтіреді. Бұл дұрыс емес. Біз табиғатты аялауымыз қажет. Өте жақсы мерей. Жарайсың. Қане, әлішер? Адамның тіршілік ете ортаға жан дүниесіне тыныштық, сұлулық, сыйлықты, ұлы әсер, ол көгілдір аспан, мөлдір бұлақ, сызылған жапырақ, сағындырылған дала мен асфальт таулар. Табиғат бізге таза ауа, мөлдір су, құнарлы жер мен өмір сүруге қажетті байлықтар береді. Оның әрбір мөлшері ерекше. Көктемде бүкіл аспан мүлде, жазда жайқалған егін, күзде сарғайған жапырақтар, қыста аппақ көп қар болады. Жақсы, жарайсың. Әлішер, отыра ғой. Әли, оқиғын жазған естемін. Табиғат адамдардың бастауы. Ол бізге таза су, ауа, қажет азық-түлік пен өмір сүру үшін қажет орта сыйлайды. Адам табиғатпен үйлесімді өмір сүрсе, онда табиғаттың байлығы мен сұлулығы сақталады. Бірақ табиғатқа деген жауапсыз қарым-қатынас оның құрып кетуіне әкелуі мүмкін. Менің ойымша өмірдің мәні табиғатты қорғау. Жарайсыңдар балалар. Сендер есіктерін өте тамаша орындап шықтыңдар, Балалар, енді біз сабағымызды қорытындылайық.
Бүгінгі сабақты қорытындылау мақсатында мен сендермен кім жылдам ойынын өткізгім келді. Берілген сөмкелерге бірыңғай мүшелерді орналастырып, бізде 3 сөмке берілген: бірыңғай баяндауыштар, бірыңғай бастауыштар және бірыңғай толықтауыштар. Мың жетегі қима қағаздарда қалған сөйлемдер жазылған. Сендер әрқайсың шығып сөйлемдерді оқисыңдар, тиісті сөмкелерге саласыңдар. Және біз бір-бірімізді бағалап отырамыз. Берейік. Көргендер де, көре алмағандар да болмас. Ол бірыңғай бастауыш. Дұрыс па балалар? Иә, дұрыс. Дұрыс. Жақсы. Әлі кет. Есік бойындағы жүргенде мойылды жидекте қарақат көрседі. Ол бірыңғай бастауыш болады. Дұрыс па балалар? Әлі жауабы. Дұрыс, иә? Көркем өнерпаздар үйірмесіне қатысқан оқушылар ән салады, би билейді және күй шертеді. Ол бірыңғай баяндауыш. Дұрыс па балалар? Әншілердің жауабы. Дұрыс, иә? Жақсы. Келмейді. Бақшан концертке ертерек келіп, өз жанынан Асылжан мен Ғалымжанға ойын өтті. Ол бірыңғай толықтауыш. Дұрыс па Мерейдің жауабы? Иә, дұрыс. Дұрыс, иә балалар? Кел, әлі. Аңсар ойнап жүріп сүрініп қалды. Ол бірыңғай бастауыш. Баяндауыш. Дұрыс, иә? Әлейді жауабы. Кел, әші, келе отыр. Дауысын шарқап жауабы. Мектеп қызметкерлері, ұстаздар және шәкірттер қалалық сенбілікке белсене қатысты. Бұл бірыңғай толықтауыш. Бірыңғай толықтауыш. Дұрыс. Дұрыс, иә? Жақсы балалар. Жарайсыздар. Балалар, бүгін бізге қандай тақырып болды? Сөйлемнің бірыңғай мүшелері. Дұрыс айтасыңдар, сөйлемнің бірыңғай мүшелері. Бүгінгі сабағымыздың мақсаты мәтінде көтерілген мәселені тұрмыстық, әлеуметтік талдай отырып, негізгі ойды анықтау, сөйлем ішінде бірыңғай мүшелерді табу және қолдана білу. Осы болатын, иә балалар, біз сабағымыздың басында айтып өттік. Енді сендер қалай ойлайсыңдар? Сабағымыздың мақсатына жеттік па? Жеттік, иә? Біз бірнеше тапсырмалар орындадық, бірыңғай мүшелерді таптық. Біз бүгінгі сабағымыздың мақсатына жеттік деп ойлаймын. Енді балалар, бізде рефлексия, еркін микрофон. Бүгінгі сабақ туралы өздерінің ойларыңды айтып өтсеңдер. Мен бүгінгі сабақтан сөйлемнің бірыңғай мүшелерін жақсы түсіндім деп ойлаймын. Маған осы сабақ қандай және мен барлығын түсіндім. Мен осы сабақтан бірыңғай мүшелерді Осымен балалар, бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар.